Армысыздар, құрметті әріптестер. Мен Сейдахметова Жұлдыз Шарапатовна Баймырза Беспаев атындағы мектеп-гимназияда география пәні мұғалімі қызметін атқарамын. Мұғалім қандай болса, мектеп те сондай болмақ деп қазақтың ақыны, әдебиет зерттеушісі, ғалым, педагог, қоғам қайраткері Ахмет Байтұрсынов айтып кеткен. Ұлағатты ұстаздың қоғам қайраткерінің осы сөзінде терең мағына жатыр. Сол үшін де қазіргі ұстаз ертеңгі болашақ кепілі. Ұстаздарға үлкен жауапкершілік туын бекем ұстап, өздерінің білімдері мен тәрбиесін келер алдыңғы буынға тапсыру міндеті тұр. Қазіргі заманның ұстазға қояр басты талабы ақпараттандырылған, жан-жақты дүниетанымы кең, тәрбиелі әрі саналы шәкірт сомдауы. Сапалы білімге жету жолында ұстаздардың аянбай еңбек етуі керек. Оқытудың тиімді әдіс-тәсілдерін қазіргі заманауи инновациялық технологияларды меңгеруі шарт. Бүгінгі шебер сыныпта таныстырылатын тақырыбым жоғарғы ойлау дағдылары деңгейінде тапсырмаларды орындау арқылы оқушылардың функционалдық сауаттылығын арттыру. Қорыта айтатын болсам, осы жоғарыда айтылғандардың негізінде сабақты жаңа технология әдістерін қолдану арқылы жүргізу, оқушының өзін-өзі дамуына, өз біліміндегі олқылықтарды өзі тауып, өз сұрағына өзі жауап іздеп, жан-жақты білім алуына көмектеседі. Әр уақытта бала білімін алға қоюшы ұстаз үлкен көрсеткішке қол жеткізу жолында талмай талаптанып, шаршамай еңбектенеді. Сол кезде ғана еліміз көкке шарықтап, басқа елге елді танытады. Елді өсіретін де, елді төмендететін де білім. Сондықтан қолда бар амалдарды тиімді пайдалана білу сіз бен біздің үлесімізде. Мен де өзімнің 6 жылдық ұстаздық қызметінде шәкірттерге білім беру саласында тиімді әдіс-тәсілдерді қолдана отырып, оқушылардың функционалдық сауаттылығын арттыруда аз да болса өз үлесімді қосып жүрмін. Өз тәжірибемде жоғарғы деңгей бойынша талдау сатысында мынандай әдіс-тәсілдерді қолданамын. Яғни шот талдау, күш алаңдары, жинақтау сатысына балық қаңқасы, топтастыру, Вен диаграммасы, инцест, жіңішке жуан сұрақтары. Попс формуласы, эссе әдістерін пайдаланамын. Осындай әдіс-тәсілдерді пайдалану арқылы оқушылардың шығармашылық қабілеттерін арттырып, пәндік олимпиадаларда түрлі сайыстарға белсене қатысып, жүлделі орындарға ие болуына бірден бір ықпалын тигізіп отыр.